Ассалаумағалейкум, эфирде сүбелі сөз бағдарламасы, сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Сіз орысшадан қазақшаға, ағылшыншадан қазақшаға аударатын аудармашылар туралы естіңіз. Ал қазақшаны қазақшаға аударып түсіндіріп беретін аудармашылар туралы естіңіз бе? Біз көшпенді дәуірлердің көне сөздерінің қадіріне жете алдық па? Ол түгілі күнделікті қолданып жүрген сөздердің астарын толық түсінеміз бе? Бұл сұрақтардың жауабын алдағы уақытта бірге білетін боламыз. Сонымен бүгін біздің студиямызда қонақта белгілі ақын, журналист, Республикалық Егемен Қазақстан газетінің қызметкері, Қазақ ұлттық өнер университетінің оқытушысы Ұларбек Нұрғалымұлы. Ұлеке, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Ұларбек бауырым, қазір жаппай жаһандық мамандықтарды игеруге жанталасып жатқан кезең деп айтсақ болады. Мына жастардың басым бөлігі ағылшын, Қытай, Жапон сияқты болашақтағы маңызды бір мамандықтарды игеріп атқанда, сіздің мына көне сөздерді, көне танымдарды зерттеп жүруіміздің сыры неде? Біріншіден, мен бір іргелі зерттеу жасап жүрген адам емеспін. Мен өзім көрген, білген, көңілге түйген дүниелердің, сөздердің кейбір бүгінгі қолданыста бола тұра, соның бір мағынасына қате түсініп жататын жағдайлар туралы бір азды көпті материал жазғам. Енді ол дүниелер менің есімде әсіресе жаңағы қосар көшті түйенің төсіне қоспақ тарқан салып, біреуін қомға, біреуін шомға жіберіп, жаңағы көшіп жүретін өзіміздің салт дәстүріміз, ғұрып әдетіміз толық орындалып тұрған жерде дүниеге келдімді, сол жерде осын көріп өстім. Енді осы сұрағыңыздың жауабы ретінде айтар болсам, енді қазір шыныменен көп жұрттардың техникаға, көп жұрттардың жаңағы әлемдік тілдерге ұмтылып жатқан уақыты рас. Бірақ біз бір ойлайым, осы ғылымдағы жетістіктер бар, басқа да үлкен жетістіктер бар, осының барлығы осы ғылымды игерумен, үлкен тілдерді игерумен келеді. Бірақ бізде кісілік мектебі деген үлкен дүниені біз алдыңғы жақтан таба алмайтын секілдіміз. Себебі бір ағамыз айтып еді, мынау сендер енді дамыған 30 елдің қатарына кірем деп жатсыңдар, бірақ осы дамыған 30 елдің ішінде бір жоқ нәрселер сіздерде бар екен. Ол отбасылық құндылық екен, соны дұрыстап сақтау керек деп. Сол секілді біздің қазақтың қарым-қатынасы ұлан қайыр даласында түрме болмаған, жетімі жыламаған, жесірі қаңғымаған, бір ауылдың шетінен біреу жаяу кірсе, екінші жағынан атпен шығатын, осындай қарым-қатынас, ұлы құндылықтары бар қарым-қатынас, қарым-қатынасымыз бар жұртпыз ғой біз. Енді осыны дәл осы кезде ғылымның дамыған, мемлекет өз алдына жаңағы ту көтерген уақытта осыны қосымша екеуін біріктіріп біз жүзеге асыратын болсақ, онда біз өте бір айтуға келмейтін деп айтады ғой, мысалы бір керемет бір жетістік болар еді. Тек қана ғылым техника менен дамыған жұрттар бар, бірақ олардың руханиятында үлкен ақсау, үлкен күйзеліс, үлкен жоғалту, дағдарыс болып жатыр. Сондықтан қазір сіз айтып отырсыз, шыныменен балалардың өзі жеке қалып, ол әлеуметтік жағдайда көп көтеріліп жүрген нәрселер ғой. Өзі бір әлем болып, сол әлемнің ішінде өте алды өмір сүріп, сөйтіп жатып, қазір өзін өзі қол жұмсауға дейін жекелік апаратын дүниелер бар. Бұрын мысалы құрбы деген бар қазақ, құрдас деген бар, женге деген бар. Оның бәрінің өзінің орны бар. Қазір тек қана бір құлағыңа жаңа құлақ жіпті тығып алып, жаңа мұңың да сол, сырың да сол, сонымен ана бір әншінің әнін тыңдай бересің, біреуге ғашық болсаң да, сөйтіп аяғында келесің де, мысалы ол тастап кетеді, немене бір жағдайға ұшырайсың ғой. Сол кезде құлақ жіпті лақтырасың, сол кезде одан ары тұңғиыққа батасың, содан кейін мен дүниеден кетуім керек, мені мына ешкім түсінбейді, туыстарым түсінбейді, анау түсінбейді деп оқшауланып қалады. Ал сонда оны түсінбейді, рас, сені қайдан түсінеді? Сен біреуге айттың ба соның сырыңды? Сенің әуелі сондай бір жігітпен жүргеніңді білемін ол, мысалы ол жеңгең біле ме, немесе оның құрбың біле ме? Ол әуелі оны сені түсіну үшін соның барлығы сыр болып ашылу керек, ол ақыл болып айтылу керек, ол жаңағы әңгіме болып шертілу керек. Сол кезде адамдар бір бірімен жаңағы неге сол құрбының орны ойсырақ болды, құрдастың орны, тіпті қазақ айтады ғой,
басында Қаратаудың балуан тас, сол тасты көтере алмай көзімнен шығады жас. Сол тасты көмектесіп көтеріспей қасымнан қайда кеттің дүние-ай, доспен құрдас дейді. Соның өзінде жаңағы балуан тас деп отырғанымыздың өзі ол мына өмірде жалғыз өзі емес, жұртпен жұмысы, осы екі дүниедегі адамның өзін істеп кетуге тиісті шаруасы, оны бірігіп атқаратын шаруасы. Қуанышы болса бөлісіп көбейтіп, қайғысы болса бөлісіп азайтып, осындай өмір сүру формасы ғой. Енді Лөке, өткенде біздің қолымызға шағын болмыс деген сіздің еңбегіңіз тиді. Әлбетте біз оны оқып толықтай қарап шықтық. Бұл еңбекте сіз енді белгілі жазушы Әкім Таразидің Қорқау жұлдызы, Тас жарған, тағы да шағын әңгімелеріне талдау жасапсыз. Байқауымша әдебиетші қауымға да автордың өзі де жоғары бағалаған сияқты. Тіпті әркімге көңіл тола бермейтін Әкім ағамыздың өзі қазақ әдебиетіне қарымы қаламды өзінше ойлайтын орны бар бір сыншы келді деп сүйіншілі алғы сөз жазыпты. Бұл еңбек соншалық несімен құнды енді? Біз автор ретінде өзіңіздің қосарыңыз бар ма? Мынау бұның жазылуы өзі қызық болды. Негізі мына бір-екі сөзбен түйіндеп айтатын болсам, бұл кеңес үкіметі қазақтың бір отарлану кезеңі ғой. Отарлану кезеңіндегі бұрынғы өзінің табиғи болмысыменен жаңағы отарлау кезеңіндегі ойына басқаша жаңалықтар енгізу уақыты ғой. Сонда болмыстың өзгеру уақыты ғой, мысалы. Бұрылыс қой. Иә, иә, бұрылыс. Сонда қызық, бұны мен қазақтың осы Әкім ағаның сол кездегі тура боямасыз көрсеткен қазақ өмірін алдым да, енді бұрынғы қазақ қалай еді? Оның барлығын қамтымасам да, мына Ахмет Байтұрсын ұлы атамыз айтады ғой, мақал деген тәжірибеден шыққан ақиқат түрінде айтылатын сөз дейді. Сол мақал қазақтың болмысы негізінде. Немесе заңдардың жинағы деп айтады. Өмір сүру заңдарының жинағы сол, мысалы айтқан кезде. Сол бұрынғы мақалда қазақтың болмысы қалай, жаңағы кеңес үкіметіндегі Әкім Тарази жазып отырған қазақтың болмысы қандай. Екеу арасында қандай өзгерістер бар, қайшылықтар бар, осы негізде зерттелді. Енді байқауымша Әкім ағамыз қылышынан қан тамып тұрған сол кеңес үкіметінің тұсының өзінде өзінің ойларын астарлап болса да осы шығармаларға мақсатын айқындап жеткізді. Қазір енді баспасөз беттеріне қарап отырсақ, басқа да ақпарат құралдарында жарық шырқ өлеңдер, жалт-жұлт мақалалар, әңгімелер, повестер үздіксіз шығып жатады. Кейбіреулерін толық оқып шыққан кезде оның енді авторының әу бастағы мақсаты айқын болмаған толық аңғарылып тұрады, өкінішке орай. Енді көп жағдайда әрбір істің қайырлы аяқталуы үшін оның әу бастағы ниеті дұрыс болу керек деген сөз бар ғой. Бұл қағиданың қаламгер қауымына қаншалықты қатысы бар? Абай айтады ғой, кісінің кісілігі істі қалай аяқтағаннан емес, қалай бастағаннан деп. Соны ойлап отырсам, сол бастаған деп отырғаны сол ниет екен. Қандай ниетпен басталды деген. Енді сол Абай атамыздың өзіне келсек, ол кісі айтады, мен жазбаймын өлең термек үшін. Жоқ, барды ертегін термек үшін. Көкірегі сезімді тіл орамды жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бүкіл мақсатын ашық айқын тастай салатты алдымызға. Енді қалған біздерге сен не үшін жазасың деген сұрақ тұратын секілді болып тұрады. Мен жазбаймын өлең термек үшін деген сөздің өзінде. Шыныменен солай жазылып еді. Енді айтып отыр ғой, көкірегі сезімді тіл орамды. Көкірегі сезімді ол алсын дейді. Тіл орамды деп отырған ол да біреуге айтсын дейді. Жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Осы ниетте қойылған дүние болған деп есептеймін Абай. Міне айтып отырмыз ғой, соңғы қазақ қалғанша дейді, соңғы адам қалғанша дейді. Кім қалай айтса да, әрбір сөзінің зерттеліп, сол үлгі болып келе жатқаны сондықтан деп ойлаймын. Осындай бір алыптарымыздың бір терең дүниесінің шет жағалап болса да бойлау бізге міндет. Енді қазіргі жас ақын жазушыларға осы ұлтты терең тану, толық түсіну әлбетте алдыңғы орында тұратын басты мәселе деп ойлаймын. Себебі жаңағы айтқан Абай атамыздың шығармаларында да Мұқағалидің шығармаларының ең артықшылығы қазақтың сол дерттерінің өзіне толық диагноз қою, сол дерттердің шығатын жолдарын анықтау үшін ұлтты өзіңіз айтқандай жақсы танып білудің үлкен мәселе екені. Енді алдағы уақытта бұл біздің жазушылардың, ақындардың көп ізденетін түсі деп айтсақ болады. Ұлыға жақында ғана бір жайсыз хабар естідік. Өкінішке орай Алланың қалауымен сіздің әкеңіздің өмірден өткені туралы. Енді қазаның арты қайырлы болсын. Барша осы қазақ халқының атынан қайғырып көңіл айтамыз. Қадірін білмес адамға жай ғана бір шал өлді, қадірін білген адамға туғылады, хан өлді деп білетін
сөздер бар ғой аталарымыздан қалған. Осы қарапайым ғана бір кісінің өмірден өтуі қаншама саладағы адамдардың арғы бет бергі беттегі қабырғасын қайыстырып кетті. Ұлттық спортта немесе басқа осы ұлттық дәстүрлерімізді жаңғыртып жүрген бауырларымыз бүркіттің қырсырын толық үйрене алмай қалдық. Немесе осы ұлттық қолөнерді дамытып жүрген жігіттер осы қазақтың ағаш үйін оның сыртындағы жабдықтарының барлығын толықтай осы салтанат құруын сол кісіден үйренсек деп жүр едік. Немесе осы ұлттық медицина дейміз, жалпы халықтық ем дейміз, таудағы небір дәрілік шөптердің құрылысын, олардың қандай ауруға ем болатынын сұрай алмай қалдық. Немесе осы малға қатысты қарапайым ғана осы қазақ малымен көзін ашып жатыр ғой, соның ауру еміне қатысты кәдімгі бұрын аталарымыздан келіп жеткен түрлі нәрселерді осы Нұрғалым көкемізден үйренсек деп ойлап жүрдік деп қаншама адамдардан мен естідім. Жалпы енді әркімге өзінің әкесі ыстық қой, кім болғанда да әкесін жамандамайды, бірақ шын мәнінде сіздің әкеңіз қандай адам еді? Жәнібек ағамыз айтады ғой, айтып кеткен ғой енді. Қадірі болмас адамның ортаңда тірі жүргенде орны қалар ғайшырап, бір күні көрген кірген деді. Енді ол кісінің қадірі болмады емес болды. Бірақ қапы болды. Қапы дегенім сол жаңағы өзіңіз айтып отырғандай соны толықтай алып қала алмадық. Ол кісі елдің ішінде басы сыйлы, басы құнды, өз сыйлы сондай кісі болды. Мен айтайын дегенім, қазақ салғырттығымыздың кесірінен қаншама қарашалдармен бірге байлығымызды бірге көміп жатырмыз ғой. Осы әлде алдағы уақытта да қанша осындай мұраларымыз бар, ә? Әрине, мен енді жаңағы әкем біріншіден ең негізгі ерекшелігі деп айтсам болады, ол кісі бүркітші болды. 16 жасынан бастап көтерген. Оның қырсырын, оның күйін, оның ұстауы, баптауы, түлкіге баруы, салуы, әшейін бір жұмыртқадан жарғанына 2 күн болған балапанның мойнын қылжыңдатып алып келіп, соны өсіріп, жаңағы құстың өзінің аналығы қалай өсірсе, солай өсіріп ұя басары. Оны қыран қылып шыққанға дейінгі барыстың өзі бір үлкен бір ғылыми дүниеде. Тіптен ол кісі қазірде мысалы табиғатты бақылайтын не бір жаңағы арналар бар ғой әлемде. Солардың өзі байқай бермейтін, олардың көзіне түспейтін өте бір кілтең сырлары көп. Әшейін әңгіме айтып отырғанның өзінің арасында кейбір тұсын сұрап қалсам, ол былай ғой деп кете береді. Соның аржанда үлкен ылғи да бір тың нәрселер шығып жатады. Бір жолы әңгіме айтып отырып жай ғана ол енді бүркіт түнде кеудесін тасқа беріп қонақтайды ғой деп сөйтті. Содан әке ол қалай деп сұрап қалып, ой ол оның жауы үкі ғой деді. Қонақтайды деп отырған түнде ұйықтайтынын айтып отыр ғой, өзінің тілі болады. Құсбегінің өзінің жаңағы атбегіліктің өзінің бір тілдері бар. Аңшылықтың өзінің тілі бар. Із тоқалдап келді деген секілді мысалы. Үй ағаштың өзінің тілі бар. Аяндаған сен қосып орылдай бер, немесе үскілей бер аңдаған дейді. Оның барлығының өз тілі бар ғой. Сол секілді араласып кетті бәрі. Күннің көзі түнде көреді ғой. Бүркіттің түнде ұйықтағаннан жаңағы қонақтап отырғаннан пайдаланып ол келеді екенде жемсауын жарып кетеді. Ол жемсау бүркіт енді басын артына қайырып ұйықтайды ғой. Қайырып екі топшының ортасында тұмсығын тығады да сөйтіп ұйықтайды. Сол кезде кеудесі ашық қалады. Сол кезде келеді екенде жемсауды шеңгелдеп жіберген кезде жаңағы бүркіт болып қалады екен. Сол үшін қорғаныс ретінде кеудесін тасқа беріп ұйықтайды екен. Мысалы, бұл жаңағы айтып отырған әлемдік жаңағы табиғатты бақылаушы телеарналардың көзіне түсе бермейтін ғылыми дүниелер ғой. Мысалы, осыны өзі өмірінің көріп білген дүниелер осындай көп өте. Жаңағы бүркіттің ең алғаш балапаннан не беретіні туралы енді көп ақ, енді оның барлығын тізбелеп бір жерде айту мүмкін емес. Қағазға түспеген ғылым ғой бұның бәрі. Қағазға түспеген ғылым. Содан кейін ұяғашшылығын бір режиссер қыз бар, Айгүл Қажыбек деген, сол бар, Тұрдыбек Майдан деген досым бар. Үшеуміз барып бір ретте түсіріп едік. Уықты қалай иеді, мор деген не, оны неге салады, жаңағы ысқауырменен оны иеу, тезді қалай құрады, жаңағы ағашты қалай қосып орылдайды, немесе керегері қалай иеді, шаңырақты қалай шабады, оны қалай көзейді деген секілді нәрсенің барлығын түсіріп бір құжатты фильм ретінде жасағанбыз. Оған да Құдайға шүкір деп отырмын. Одан кейін енді аса ірі үлкен болмаса да сынықшылығы
біреудің қолы тайып кетсе, біреудің несі сынып қалса деген дүниесі бар еді. Одан кейін өзі рецепт жасайтын өзі дәрілік шөптердің құрамы. Иә, сондай. Бір ғана өзімен ана панкреатит деп қояды ғой. Сондай бір дүнием дүние пайда болып, менде соған айтқан кезде ол кісі бір тастың қынасын алып келді. Осыны қайнатып іш деді. Сосын тағы айтты да, мына тастың қынасы мысалы үш түрі болады. Үшеуі ұқсас болады. Бірақ осының екеуі улы да, біреуі ғана осы жерге жарайды деді де. Сол секілді дүниесі өте көп еді. Оның қайбірін айтуға болады қазір. Енді ат қосатын. Құс пен аттың енді дүниесі, сосын аңшылықтың қырсыры. Сосын қақпаншылық, қақпан құру деген секілді дүниелер. Сосын енді теміршілік, енді айту жан жағынан өзінің нелері бар еді. Осының барлығының сөз жүзінде ғана емес, осы жаңа қолқа деген секілді осы сөздердің, осы жұмыстардың барлығы бір қазақтың тұтас бір болмысын шығарып тұратын еді. Өйткені және ол кісі мына бүркітті қазіргідей бір қансонарға дайындап, жаңағы бел үзілген түлкімен аяқ сынған қоянға жүгіртіп деген секілді емес. Ол сол тұмса табиғатта біреуге тамақ керек болады, біреуге тамақ керек болады қоян алу деген секілді. Соны біз оңбаламыз, сол бүркітпенен, сол аңшылықпен асыраған адам ғой. Өмірде шынайы қажет етіп барып істелген бір еркеннен шыққан дүниеміз. Сондықтан аспанда құсты қолына қондырып, соның тілін тауып, оны жердегі аңға салып, оның терісін алып, оған оны біреуге тымақ беріп, көңіл жалғап өмір сүрген адам ғой мысалдап айтқан кезде. Енді осының барлығы тұрмыстық қажеттен шынайы бұрынғы қазақ өмір салтының нақ өзі етті. Себебі сол біреуге түлкі байлайды, жаңағы ол сол қажетін табады одан, және ол кісі түлкі байлаған үшін немесе ұяғашты жасаған үшін біреуден мынаның бағасы осындай еді деген дүние жоқ. Баяғы қазақы бұрынғы айырбас, ақша шықпай тұрған кезде айырбас пен өмір сүрді деген секілді нәрсе бар ғой. Тура сол секілді, оны мен саған, сен маған мұқтаж болдың, мен жасап бердім, оған мен бірдеңе сұрамаймын. Сен өзің оны берем десең, өзің шаруа. Бермеймін десең, ешқандай не жоқ дейді. Ол кісінің өзі несі сол еді. Өмір сүру принципі сол еді. Одан кедейленіп қалған ештеңесі жоқ дейсіз ғой. Әрине, одан кедейленіп қалған жоқ. Олар сол енді жаңағы айналып келген кезде сол жақсылықтар біздің алдымыздан шығып жатыр да, әкеміздің. Жай ғана бір жаздай мінген бір тайым бар еді. Соны бір күзде шақпалап, бәсіре қып мініп жүрген өзім. Сөйтіп жүрген кезде Қасым хан деген бір кісі келді де, андағаны мен алатын болдым деп астынан аударып алып кетті. Үйге жылап келдім. Сосын кейін сүйсем, әкең берді андағын дейді. Ал бір туысымыз емес, қисымыз емес, жаңағы той жасайтын болып қапты да, ана кісі қысылып қалды, маған бір көмек керек болып тұр деген екен. Үйде бір балалар, осындай бір қарала тай бар еді, соның астына мініп жүрген деп сөйтіп те алып кетті. Соны үйге келдім, жылап келдім. Соны шешем айтып отырды. Болмаса өрісте бос жүргенде алып кетсе болатын еді, баланың астынан аударып алып кетпей деп. Мысалы оның ешқандай бір сұрағы жоқ, сатам деген әңгіме жоқ, қажет болыпсың ғой, менде бар, ала бер деген әңгіме ғой. Енді айналып келген кезде ол кісінің де ұрпағы өсті, мысалы той жасады, қиыншылығы болды, оқуға кетті деген секілді, ол кісілер де қарап тұрмайды ғой. Жан жақтан жапырлап бір жаңағы дүниелер әркімнің өзінің бір мүмкіндігінше қайтып жатады. Дүниеден өткен кезде де мен әйтеуір үлгірдім деп, үлгірейін деп Алла тағала жеткізді, бардым. Сол кезде үйімізден қанша қашықтықта машиналардың ағажығы арасынан енді алыстан келген деп бізді кіргізіп, машинамен апарып алдына түсірмекші болып еді, ондай мүмкін болған жоқ мысалы. Қисапсыз адам. Қаншама адам, қисапсыз адам келіп сол жерде жаназаға қатысты. Сол секілді әкенің жасаған жақсылығы ол, иншалла арғы дүниеде өзінің алдынан, бергі дүниеде біздің алдымыздан шыға беретін дүние екен. Жалпы енді Алла тағала ақырын жақсы қылсын. Артындағы енді сіздердің мойындарыңызда үлкен аманат бар, сол кісілерден алған. Соның кейінгі өзіңіздің інілеріңізге, бауырларыңызға, жалпы кейінгі қазақ халқына аманатқа қиянат жасамай тапсырасыз деп сізден үміттенеміз. Амандықта, жақсылықта жолығайық. Рахмет сізге. Ардақты ағайын, қазақ елі ойы тұнық, сөзі жатық, тамыры терең ұлт болу үшін өзінің негізінен ажырамауы тиіс деп ойлаймыз. Оған жасалынып жатқан жұмыстар нәтижесіз емес. Алдағы уақытта да біз осы жұмыстарды жалғастыра беретін боламыз. Біздің бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.